Assalomu alaykum kanalımızın kuruluşları. Bazarlarda misal üçün bölüm aşılarga kredit çıxarı bastı degen gəlb sözler tarqa bastı. Bırak ilese bugün sol turalı, toluq mağmur beremiz. Benim özüme de bir neşe adamlar qonrau qılıp soradı. Ol qanday kredit degen, məsələn 2000-2005 soşamadağı bölüm aşılarımızga, yağını jılı bölüm aşılarımızga kredit çıxarı atan degen sol turalı bugün video sürgü keldik. Qazır toluq mağmur beru bəret qılamız. Assalomu alaykum. Hoş geldiniz. Barma. Qalay jumslar? Solsuzlarma. Ketip atırsız. Endi bir körüşlerimizge bir toğıraq mağlumat berseniz, faktoring kredit jaqında açılgan eken da. Da. Birinci nöbette adresi tüsündürüp kedik, sosun işke kirip toğıraq mağlumat bere koyaq. Da. Bizlerdin adresimiz Meganukske qarama qarşı. Bazar tarafka ketken jaqında Fortuna Business mikroçölkeme. Bizlerdin adresimiz. Aha, bizler Fortuna Business bo'yicha kichigirim ma'lumot bersam, bizning Fortuna Business mikroshölkemi, bizlarda kirev hisobinda mashinalar zalogga kirevga qo'ygan holda naqd pul ko'rinishida aqcha chiqarib beramiz. Masalan, sizga aqcha kerak, masalan, to'y beramizga, yo boshqa xarajatlaringizga aqcha kerak bo'lsa, bizlar mashinangizda yo magazin, kafe istab turgan obrot bor magazinlar bo'lsa, soni zalogga qo'ygan holda naqd pul ko'rinishida aqcha chiqarib beramiz. Ал Асырбек енді өзіңіз бір толығырақ мағлұмат берсеңіз, мәселен, нешінші жылдың машиналарына алуға болады кредит? Әмде қанша суммаға жеген алуға болады? Ең төмені қанша, ең жоғары қанша? Біздерде Fortuna Business микрошөлкемінде 10 миллионнан 300 миллионға дейін кредит алсаңыз болады. Бұл кредитті қалай аламыз десек, мысалы, үйіңізде машина болса, я істеп тұрған магазиніңіз, я болмаса кафеңіз болса, соған қарап, біздер кіруге қойған қалда кредит шығарып береміз. Біздердің кредитлеріміз, мысалы, аған суммаңыздың үстіне 30%-ін бір жылда қосып төлеп, сондай қалда есептеп береміз кредитті. Егер келсеңіз, толығырақ мағлұмат береміз мысалы. Кредитлер келсе. Енді мәселен, мен базардан бір 2005 жылғы Матиз алып жатқан да. Мәселен, бұл Матиз бір 40 миллион деп алайық та, мысалы үшін, мысалы ретінде да. Сол Матизді алу үшін сізге қанша төлеуім керек, яки болмаса сіз сол сумманы толық бізге бересіз бе? Біздерде мысалы 2009 жылы Матиз алып жатқан болсаңыз, базар ценасы 40 миллион болса, сіз соның 70%-ін нақ пұл көрінісінде шығарып береміз. Біздерге басылғыш төлем, басылғыш төлем есеп керек емес. Біздер сізге нақ пұл көрінісінде ақша шығарамыз. Мысалы 2009 Матизі болса, өзі біздерде бақалау бөлімі балалары бар. Сол бақалау бөлімі балалары бақалайды. Матиздің жағдайына қарайды, несіне қарайды, тек паспортының тек копиясы, нотариусте копиясы кіруге қойылады болған. Кейін ол машинды өзіңіз айдап, қалеген қаражетіңізге, неңізге барып жүре берсеңіз болады. Тек кредитін уақытында төлеп тұрсаңыз болады. Мысалы 2009-ның матизлеріне біз жерде 20 миллионнан 25 миллионға дейін шығады құдай қаласа. 2 сағаттың ішінде нақ пұл қылып шығарып береміз. Классикке неге салып отырмаймыз, сразу нақ пұл алып кете береді. Нақ пұл көрінісінде алып кете береміз. Демек сол алған машин кіруде тұрады да, иә? Алған машин тек кіруде тұрады. Так, енді оны мәселен, неше жылға шеген ұзағы? Біздерде ұзағы 12 айдан 48 айға дейін. 48 айға шеген. Мәселен, ертелеп төлеп тұрсаңмын десе, процент азая ма оның? Процент азаяды. Мысалы, машинды 4 жылға 48 айға алып, егер сіз 6 айда я 7 айда жауып тұрсаңыз, сол 6 айлық я 7 айлық процентін төлейсіз болған. Қалған айлар күйіп кетеді. Мысалы, 1 айлық процентін мысалы 100 миллион алып тұрып бір ай пайдалансаң, сол бір айлық процентін қосып төлейсіз болған. Мәселен, қазір бір сумманы алып тұрып, соның процентін есептеп бере аламыз ба? Бір сумманы есептеп берсек болады. Біз соны бір мысал ретінде айтып беремін, адамдар соған қарап тұрып, суммасын шығарып отырады. Аха, міне 10 миллиондық көрсететін болсам, 10 миллиондық 1 миллион 300-ден басталады, басталғыш төлемі, баста төлейтін төлемі 1 айлығы. 1-ші айы, иә? 1-ші айлығы. 12 айға есептеп берейін де, азыр. 10 миллионды 1-ші айында 1 миллион 300-ден төлейсіз, 2-ші айында 1 миллион 261 мың, ол түсіп кете береді. Ақырында 870 мыңда таусылады, 870 мыңда. 12-ші айда, иә? 12-ші айда. 1 жылда 3 миллион 33 мың қосып төлейсіз, 10 миллионға. 10 миллион алсақ, 3 миллион 33 мың қосып төлейміз, иә? 3 миллион 33 мың үстіне қосып төлейсіз. Бір жылда жауып тастайсыз оны. Егер сіз 12 айға алып тұрып, егер 2 айда 3 айда жауып тастасаңыз, тек 2 айлық 3 айлық процентін төлейсіз болған. Қалған мерзімге міндетті. Енді жаңа той мереке беру үшін кредит береміз деп отырсыз ғой. Олардың жолы сондай бола ма? Жаңағыдай кіруге қойып алса болады.
машинды койса болады, сосын жайды койса бола ма? Жоқ, жай болмайды. Жай болмайды. Жаңа не, магазин істеп тұрған магазиндер болады, кафе, ресторан істеп тұрған. Қызмет көрсету. Қызмет көрсету орайлары. Солар себебі өзінің кредитін жау үшін соған кадастр құжатын алып келсе, соған қарап бақылау бөлімі балалар кредит шығарып береді. Ең төмені нешінші жылдың машина болу керек кіруге қою үшін? Біздерде кіруге қою үшін ең төмені 2000 жылдан жоғары машина. 2000 жылдан жоғары болу керек. 2000 жылдан жоғары Daewoo машина болу керек. Кейін Жигули Москвичке шықпайды да, бірақ Daewoo болу керек. 2000 аржа бер жағында Жигули Москвичем жоқ қой. Так, жоғары 300 миллионға шегім алуға болады деп. Біздерде ең көбі 300 миллионға дейін асасыз болады. Егер мысалы қойып отқан біреуіңіз егер мысалы үлкенлеу магазин болса не болса 300 миллионнан сәл жоғарылау шығарып берсек болады, енді жағдайына қараймыз. Құдай қаласа біздерде кредит алсаңыз сразу 2 сағаттың ішінде шығады. Мысалы 1 сағат кредит шығаруға кетсе 1 сағат машинды нотариуске қойып біреуге қоюына документациясына кетеді, 2 сағаттың ішінде сразу нақ пұл көлемінде ақша алып кетеді дейсіз. Не достар, қолдан келгенше түсіндіріп өтуге әрекет еттік. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса экран телефонына жазып қоямын. Графикте жаңа мысал үшін мысал ретінде келтіріп өткен графикте экраныңыздың бір шетіне қойып кетемін, сіздерге түсінікті болу үшін. Егер де Женевада басқа да сұрақтарыңыз болса беймәлім телефон нөмірлеріне байланысып сөйлесе бересіздер. Асырбек, сау болыңыз, шаршамаңыз, жұмыстарға табыс тілеймін. Рахмет, кеттім.